Бұл күй аталымы бойынша сынға түскен Юрий Кочетыгов. Жасылардың иесі Біржан Сал атындағы музыкалық колледжде білім алады. Күй қоржынында 50-ден астам өнер туындысы бар. Осы сайыста да Юрий өз мықтылығын тағы бір мәрте дәлелдеді. Осы сайыста мен кіргенде деген күйді орындадым. Негізі дайындық жақсы. Тағы да екі байқауға қатыстым. Бірде меншіде мен гран-при алдым. Ал екіншісі болған, онда бірінші орын алдым. Ya, кишілердің арасында Юрий барлығын шаңғаптырды. Ал арнау бағытында Женіс Ерейменталдық Ерлан Дәулеттің ғаншығасында. Дәстүрлі аталымы бойынша көкшелік дарын Аслан Мұхамедияров бәрінен басым түсті. Ол белгілі дәстүрлі әнші Дарабоз жақындағына өмірден өткен Қажыбай Жахин атындағы Айбоз бас жүлдесіне ие болды. Бір жүлде алған сайын, бір байқауға түскен сайын бір пышақ сақты қайралады. Оның қайралу үстінде, ізденіс үстінде талпыныс одан басқа бір биікке бір шыңға жеткеннен кейін әр өнерлі адам ол екінші шыңға тағы да басып соны бойынсынуға іздейді де соған. Қажыбай ағамыздың орындаған әндерін ай бозымды қазір желдірмесін Мұса Саиновтың біраз әндерін сол кісінің ағамыздың репертуарынан әндерді қазір іздеп жатыр. Еске сала кетейік, ел бірлігі қоғамдық бірлестігі ұйымдастырған сайыс екі кезеңде өтті. Алғашқы іріктеуден іркілмей өткен өнер иелері екінші айналымда өз өнерлерін көрсетті. Әлеуметтік желілерде қатысушылардың бейнероликтері жарияланып, оқырмандар назарына ұсынылды. Бүгінде қоғамдық бірлестік өкілдері Абайдың 175 жылдығына орай онлайн облыстық ақындар мүшәйрасын өткізуде. Сайыс қорытындысы осы айдың соңында белгілі болады. Абзал Азаматұлы, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат.